2021 жылға арналған қаржылық жылдық жорамал. Тоқты, сиыр жылы тоқты белгісіндегі жандар қаржы жағынан аса қинала қоймайды. Себебі жұлдыздардың тарапынан тоқты белгі өкілдеріне қосымша несібе беріледі. Бұл белгіні Марс ғаламшары қолдайтындықтан тоқтылардың қаржыдан басқа салаларында да сәттіліктер молынан болғалы тұр. Тоқтылардың қаржы жағынан мәселелері өздері ойлағаннан анағұрлым аз. Сиыр жылында алдағы жылы үрейленіп, қолға алуға батылыңыз жетпеген жобаларды бастауға болады. Оның үстіне жаңа бастамаларыңызды қолдайтын жандар да жетерлік. 2021 жылдың бірінші жартысы тоқты белгілеріне қаржы саласында тек бір нәрсе берілмейді, ол мотивация. Сондықтан да мотивацияны сіз өзіңіз тауып, өзіңізді шабыттандыруыңыз керек. Бұл үшін қалауыңыз бен талпынысыңыздың өзі жетіп жатыр. Жалпы алғанда жұлдыздардың қолдауы сізді кез келген жағдайды жақсарынаға бұруға мүмкіндік береді. Кәсіпкерлікпен айналысатын тоқтыларға бәсекелестерінен қорқудың еш қажеті жоқ. Сіз өз салаңызда сөзсіз алдыңғылардың бірі боласыз. Егер кеңсе қызметкері болсаңыз, кезең-кезеңімен өзгерістерді жасауға талпынып көріңіз. Кейде кішкентай ғана мақсатымыздың өзі күтпеген нәтижелер алып келіп жатады. Тек жаңа жылда қарыз бен несие деген нәрселерден аулақ болғаныңыз жөн. Ақшаны кез келген жерден табуға болады, тек қарыз бен несие болмасын. Ал сиыр жылының екінші жартысында тоқтылар үшін қаржылық тұрғыда жылдың бірінші жартысына қарағанда мүлдем өзгеше болады. Бұл уақытта сіздің назарыңыз қалтаңызға түсіп жатқан кірістерде болады. Дегенмен де бұл сіздің төккен теріңіздің нәтижесі, жемісі. Оны оңды-солды шашып, несібеңізді тас-талқан қылудың қажеті жоқ. Бұл орайда ой өрісіңізді кеңейтуге тырысыңыз. Бұл тәсіл тек қаражатты қалай ұстау керектігін түсінуге ғана емес, өміріңіздің сапасын жақсартуға да көп септігін тигізеді. Кәсіпкер тоқтыларға жылдың екінші жартысында серіктестер мөлшерден түс көмек алмауға кеңес береміз. Теріс жағдайда серіктестеріңіздің сізді билеп, кәсібіңіздің кілтін өзгелерге сатып қоюыңыз мүмкін. Күз айларынан бастап барлық тоқтыларға жұмысында жауапкершілік танытып, өзінің әрбір әрекетіне есеп беруге шақырамыз. Жалқаулық пен немқұрайлылық кейбір белгі өкілдерін лауазымынан айыруда ғажап емес. Ал қалған жағдайларда өзіңіздің қойған жоспарларыңызға жүгіне отырып әрекет етіңіз. Аяқ асты әрекеттер мен тәуекелдерге баруға кеңес бермейміз. Торпақ. Шолпан ғаламшарының қолдауындағы торпақ белгісіндегі жандардың өмірінде сиыр жылы қаржыға қатысты күтпеген үлкен оқиғалар орын алады. Алайда ой қалған жоспарларыңыздың барлығы дерлік жүзеге аса бермейді. Басты себеп кейбір нәрсенің сіз үшін шын мәнінде мүлдем қажет еместігінде. Торпақтар үшін ең бастысы қалаулары мен мүмкіндіктері арасындағы балансты бұзып алмау маңызды болып тұр. Шамаңыз жетпейтін шаруалардан аулақ болыңыз. Жаңа жылда табысыңызды ұлғайтуға мүмкіндіктер бар, алайда ол үшін бар жиғаныңызды барлық жобаға салудың қажеті жоқ. Кішіден үлкенге демекші, тек күдікті әрі түсініксіз жобалардан бойыңызды аулақ ұстаңыз. Кеңсе қызметкерлерінің жаңа қызметке тағайындалуға мүмкіндігі бар. Бұл уақыт сізді көп нәрсеге үйретеді. Мысалы, ақша есепті жақсы көреді. Осыны ұмытпаңыз. Сиыр жылының алғашқы жартысы торпақ белгісіндегі жандарды қаржылық тұрғыда көптеген мүмкіндіктермен еркелетсе, соншалықты тәуекелдерге де қарама-қарсы қояды. Сондықтан да қаржыға қатысты жерлерде еркінсіп, жалқаулыққа салынуға болмайды. Жылдың бірінші жартысына еңбек демалысын немесе қандай да бір шығындар мен уақытыңызды алатын үлкен жиындарды өткізуге кеңес бермейміз. Егер мұндай жағдайлар алдын ала жоспарланып қойған болса, сол жоспарыңыздың шеңберінде ғана әрекет жасаңыз. Бұл оңай болмағанымен сіздің шамаңыз жетеді. Бұл орайда өзге белгілері секілді өзіңізді үнемі шабыттандырып отыруыңыз керек. Ақшаны мақсатсыз, орынсыз жұмсамаңыз. Достарыңыз қандай да бір түсініксіз, тәуекелді жобаларға ақша қоюды ұсынса, бас тартқаныңыз абзал. Сол себепті де нақты жоспар құрып, пайдасыз әрекеттерден өзіңізді шектеңіз. Жылдың екінші жартысы өзгеше сипатқа ие. Бұл уақытта сізге кеңесі қажет болатын адамдар жаныңыздан ақ табылады. Сонымен қатар мүмкіндіктеріңізді шектемей, табыс түсіретін барлық мүмкіндіктерді максималды деңгейде қолдануға тырысыңыз. Бұл уақытта қаржыңызды ұлғайтуға мүмкіндік беретін жаңа жобаларға қатыса аласыз. Бірнеше бағытпен жүруден қорықпаңыз.
Осылайша сіз өзіңізді барлық тәуекелдерден қорғайтын боласыз. Бір бақытта күрделі мәселелер туындаса, екіншісіне алмаса қоясыз. Дегенмен де күзгі және қысқы уақытта қаржылық тұрғыда негативті сәттер байқалмайды. Тек өзіңіз қызбалықпен негативті жағдайларды жасап алмасаңыз болғаны. Ойша мәселелер жасап алудан да аулақ болыңыз. Жақындарыңыздың кеңесіне құлақ түру көп пайдасын береді. Егіздер. Егіздер үшін сиыр жылы қаржылық тұрғыда тұрақты жыл болмауы мүмкін. Алайда тырысып бақсаңыз, барлық жағдайды бақылауда ұстай аласыз. Бастысы, мақсаттарыңызды айқындап алып, бос нәрсеге бас қатырмай, сол мақсатыңызға жеткізер жолмен жүруді ұмытпасаңыз болғаны. Бұл орайда сізді жолдан тайдыратын факторларға мыналар жатады. Сіз көп пайдасы тиеді деген танысулар мен мүмкіндіктер бір қарағанда аса пайдалы болып көрінгенімен, шын мәніне келгенде сізді шатастырып, уақытыңызды алып, тиімсіз нәтижеге әкеледі. Сондықтан да ең бірінші кезекте қорытынды жасауға асықпаңыз. Екіншіден, барлық шығындарыңызды бақылауда ұстай біліңіз. Үшіншіден, барлығына аңқау адамдай сенім артпай, тек қана өзіңізге сеніңіз. Эмоционалды егіздер шешім қабылдау барысында тығырыққа тіреліп, шиеленісті жағдайлардың ортасында қалып қоюлары мүмкін. Дегенмен де бұл бар болғаны сіздің ойыңыздағы жағымсыз ойлар. Жақсылап ойлансаңыз, кез келген мәселеден шығатын есік, жол бар. Сиыр жылының алғашқы жартысы егіздерге қаржылық тұрғыда еркіндік беруі мүмкін. Егер кәсібіңіз болса, оны кеңейтуді ойлап көріңіз. Осындай жұмыстар үшін аталған кезең оңтайлы кезең болмақ. Ал қызметкер егіздерге басшылықпен достасуға әрекет жасауға кеңес береміз. Қазір осы үшін қолайлы уақыт. Тек әділетсіз және лас амалдардан аулақ болғайсыз. Жаңа жыл қожайыны сиыр шешімді адамдарды жақсы көреді. Кей жағдайда қолыққа бармасқа амал болмайды. Алайда осының арқасында қаржылық тұрғыда өсуге мүмкіндік те пайда болады. Бұған қоса кез келген жағдайдан шығатын қосымша бағыттардың да көп пайдасы тиеді. Алайда барлығын тез жасағысы келетін егіздер бұл жағын ойлай бермейді. Жылдың бірінші жартысында ескере кететін тағы да бір жайт, бұл жұмыс пен жеке өмір арасындағы балансты сақтай білу. Егер осы аталған балансты сақтай алмасаңыз, қаржылық тұрақтылық жайында армандамасаңыз да болады. Ал сиыр жылының екінші жартысы қаржылық құралдың арқасында егіздерге өзгелерге билік жүргізіп, оларға сөзін жүргізуге мүмкіндік береді. Дегенмен де бұл жағдайды дұрыс қолдана біліңіз. Асыра сілтеушілік жағымсыз нәтижемен аяқталады. Бұл кезеңде сізге жұлдыздар тарапынан біраз мүмкіндіктер беріледі. Оларды дер кезінде қолдана білу керек. Егер күз мезгіліне қарай жаңа жобаларды қолға алмасаңыз, одан кейінгі уақытта оларды жүзеге асырудың сәті түспеуі ықтимал. Дегенмен де бұл кезең сауда жасау үшін қолайлы болмақ. Отбасы мүшелеріне мүмкіндігіңіз жеткенше қаржыңызды аямаңыз. Бұл қалтаңызды жұқартпайды. Жылдың соңы қаржылық тұрғыда жемісті әрі ойдағыдай өтеді. Шаян. Көптеген шаяндар сиыр жылы жасаған еңбегінің, төккен терінің нәтижесін көретін болады. Жыл қожайыны сиыр шаян белгісіндегі жандарды қаржыға қатысты жерлердің барлығында қолдап, жебеп жүрмек. Бұл жылы сізге барынша белсенділік танытып, жасап жатқан әрекеттеріңізді саралау маңызды болмақ. Бір өкініштісі, жұмыстың көптігіне байланысты демалудың сәті түсе бермейді. Сондықтан да немұрғанда демалыс күндерді өзіңізге арнап, жақсылап тынығып алуға арнаңыз. Бұл кішігірім демалыс болғанымен ойыңызды жинақтап, жүйкеңізді денсаулығыңызды сақтауға мүмкіндік береді. Сиыр жылының бірінші жартысы қаржылық тұрғыда қызықты әрі көптеген мүмкіндіктерге толы өтеді. Барлық нәрсе мінсіз болмайды, ал бірде бір мүмкіндік сіздің қатысуыңызсыз өздігімен орындала салмайды. Бір мүмкіндікке ие болғаннан кейін қолыңызды сілтеп, жалқаулыққа бой алдырмаңыз, себебі басқа мүмкіндіктерден құр қаласыз. Егер жеке кәсібіңіз болса, қосымша табыс түсіретін амалдарды да түртіп қоюдың артықшылығы болмайды. Сізге өзгерістер қажет. Сол өзгерістер неғұрлым ауқымды болса, соғұрлым табысыңызды арта түспек. Кәсіпкерге немесе үкіметке жұмыс істейтін шаяндарға жұмысында өзін жақсы жағынан көрсетуге тырысуға кеңес береміз. Сиыр жылында жұмыс барысында көтерілудің сәті түспек. Ал сиыр жылының екінші жартысы шаян белгісіндегі жандарға қаржылық тұрғыдан алып қарағанда одан да көп мүмкіндіктер бермек. Дегенмен де кейбір жағдайда
жағдайларда жақындарыңызға, достарыңызға жолыңызды беруге мәжбүр боласыз. Алайда мойымаңыз, себебі барлық мүмкіндіктерді бір қолда ұстап тұру мүмкін емес. Есесіне жолыңызды беріп, көмектескен адамдар сізге сенімді серік болып, алдағы уақытта сіздің жасаған жақсылықтарыңызды қайтарады. Күсігі уақыттарда қаржылық тәуекелдер жасамаңыз. Сонымен қатар эмоцияңызды бақылауда ұстауды естен шығармаңыз. Бұл кезең шиеленісті болғанымен қызығы көп. Кейбір шаяндар мүмкіндіктерін асыра сілтеп бағалап қоюы мүмкін. Бұл қиындықтар мен тежеулерге себеп болады. Сондықтан да сараптама жүргізіп, әрбір мүмкіндікке ой жүгіртіп алғаныңыз жөн. Егер күмәніңіз болмаса, сенімді әрекет етіңіз. Тек өзіңізге өзіңіз кедергілер мен мәселелер тудыртып алудан сақ болғайсыз. Арыстан. Сыйыр жолында арыстандарға қаржылық тұрғыда кейбір нәрселерден бас тартуға тура келмек. Егер жағдай нашар болса, сізді жолдан тайдырады. Алайда сіз күн белгісінің қамқорлығында болғандықтан, өзге белгілерге қарағанда кез келген жағдайға жылдам бейімделіп кетесіз. Бұл жолы бұрындары жүзеге асыруға мүмкіндік болмаған жобаны жүзеге асырудың сәті түседі. Алайда соқыр тәуекелдерге барудың еш қажеті жоқ. Сіздің қалтаңызға салмақ түсіретін басты мәселе бұл жеке өміріңіздегі қарым-қатынастар. Дәлірек айтқанда, жеке өміріңізге қатысты жағдайлардың салдарынан қаржыға қатысты қате шешімдерге жол беріп қою қаупі бар. Сақтықта қорлық жоқ деген. Кез келген жағдайда ақылыңызды, достарыңызды тыңдауға тырысыңыз. Шиеленісті жағдайларда олардың берер кеңестерінен көп пайда болады. Сыйыр жылының бірінші жартысы арыстандар үшін қызықты өтеді. Әрі қойған мақсаттарыңызға жылдам жетіп, қосымша малдарды қарастыруға уақытыңыз жеткілікті болады. Бұл көбінесе кеңсе қызметкерлеріне қатысты жағдай. Ал кәсіпкер арыстандар даму үшін не істеу керектігін жақсы түсінеді. Бұл кезеңде бір орында тұрып қалмай, өзгелерді таң қалдыру үшін жаңа малдарды қарастыруыңыз қажет. Жылдың басындағы уақыт бұл үшін аса қолайлы. Егер басшылықты, серіктестерді таң қалдырудың сәті түссе, сізді жақсы мүмкіндіктер күтетін болады. Тек жеке өміріңіздегі жағдайлардың көп уақыт пен назарыңызды бөлуді талап ететіндігі біраз қиындық тудырады. Сондықтан да жұмыс пен жеке өмір арасындағы шекараны бұзбауға дағдыланыңыз. Жаңа жылдың екінші жартысы арыстандар үшін бірінші жартысына қарағанда жарқын әрі қызықты болғанымен жағдайлардың даму ауқымы азая түседі. Бұл кезеңде тек өз қалауларыңызбен ғана шектеліп қалуға болмайды. Топпен жұмыс істеудің де өз ережелері бар. Бірі бәрі үшін, бәрі бір үшін. Бұл әрине мекемеде жұмыс жасайтын жандарға көбірек қатысты, ал кәсіппен айналысатын арыстандар жаңа мүмкіндіктерді қабылдаулары керек. Жаңа өзгерістерге қатысты шешімді тек қана сіз қабылдауыңыз керек. Жылдың соңындағы сіздің позицияңызға достарыңыз да, жақындарыңыз да ықпал ете алмайды. Бұл кезеңде жұлдыздар бар күшіңізді еңбектенуге арнауға кеңес береді. Бұл сіздің қалтаңыздың қаншалықты қалыңдайтынына да жауап бола алады. Бекеш. 2021 жыл бекеш белгісіндегі жандар үшін бірнеше тәуекелді жағдайлармен есте қалады. Бұл тәуекелдердің орын алу себебі бекештердің алысқа көз жүгірте алмауында, оған тағы да бір себеп бар. Айдың ыңғайсыз орналасуы. Бұл қаржылық тұрғыда біраз жағымсыздықтар тудыруы мүмкін. Екі нәрсені есіңізден шығармауыңыз керек. Жақындарыңыздың қалаулары мен сіздің шынайы мүмкіндіктеріңіз. Осы екі нәрсенің арасындағы шекараны дұрыс бекітсеңіз ғана сіз өз қаржылық жағдайыңызды бақылауда ұстап, табысыңызды ұлғайта аласыз. Ақшаға қатысты нақты бір кеңес беру қиын. Бір анығы, орын алатын нәтиже сіздің болып жатқан жағдайлардан қарап дұрыс қорытынды жасауыңызға байланысты болмақ. Ақшаға қатысты жерлерде тәуекелге бармаңыз. Эмоцияңыздың жетегінде қызбалық пен шешім қабылдау зиянын тигізеді. Сыйыр жылының бірінші жартысы бекеш белгісіндегі жандар үшін жеңіл болмаса да қызықты өтеді. Егер кәсіпкерлік саласында болсаңыз, серіктестеріңізді таңдау барысында сақ болғайсыз. Ескі жобаларды аяқтамай жатып, жаңа жобаларды бастауға болмайды. Бұл орайда
Сіз уақыт пен мүмкіндіктің тапшылығына байланысты тікелей жеңіліске ұшырауыңыз мүмкін. Бюджетіңізді сыртқы мәселелерге емес, ішкі тұрақтылыққа жұмсауыңыз керек. Алайда келісім шарттар жасау үшін бұл қолайлы кезең. Аталған жағдайда барлық талаптарды мұқият оқып шығыңыз. Кері жағдайда алаяқтардың құрбаны болу қаупі болады. Жылдың алғашқы айларында неғұрлым көп еңбектеніп, жақсы нәтиже шығарсаңыз, қалған кезеңде осы жағымды жағдай жалғаса береді. Өзгерістердің ауқымын басшылықтың көзқарасымен емес, әріптестеріңіз бен серіктестеріңіздің реакциясына қарап байқаңыз. Жалпы айтқанда, мүмкіндігіңіз жеткенше барлық жағдайды оңтайлы қолданып қалыңыз. Ақшаны оңды-солды шашуға мүлдем болмайды. Жылдың басында ақшаңызды есепшотта сақтауға өзіңізді дағдыландырыңыз. Бұл дәстүр сізге алдағы уақытта да қаржыңызды жинап, ұқыпты жұмсауға үйретеді. Жылдың екінші жартысы бекештерге жаңа мүмкіндіктерге жол ашпақ. Бұл кезең барынша тыныш өтеді. Көптеген бекештер осы жылға жетерлі қаржылық қорының бар екенінен рахат табады. Дегенмен де шаршау басуы мүмкін. Алайда бұл тек қана сіздің жалқаулыққа берілуіңізден туындаған пікір. Өзіңізді шабыттандырып, жаңа мүмкіндіктерді барынша қолдануға күшіңізді аямаңыз. Достарыңызға, жақындарыңызға көмектесіп, өзіңізді де еркелетіп қоюыңызға болады. Алайда бұл орайда ақшаңызды жаңбырлатып төгудің қажеті жоқ. Ақшаңызды неғұрлым үнемдей білсеңіз, соғұрлым несібеңізде артатынын ескеріңіз. Таразы сиыр жылында таразы белгісіндегі жандарға қаржылық тұрғыда маңызды шешімдер қабылдауға тура келмек. Ең қиыны екі бірдей тиімді бағыттың тек қана біреуін таңдауға мәжбүр болатындығыңызда. Жұлдыз жорамал сізге асықпай барлық жағдайға қатысты толығырақ ақпараттар жинақтауға шақырады. Ал басты саладағы жағдайлар әдеттегідей кішігірім өзгерістермен өтеді. Таразыларға кей жағдайда сенімсіздігі, ойынның әр салаға жүгіретіндігі кедергі болады. Айналасындағыларға 100% сенемін деп тура жолдан адасып кетпес үшін өз көзқарасыңызды алдыңғы орынға қойып, қаржылық жағдайды өзіңіз басқаруға тырысыңыз. Сиыр жылының бірінші жартысы таразыларға қаржылық тұрғыда жақсаруға бағытталған мүмкіндіктерін жетілдіруге мол мүмкіндік береді. Егер барлық нәрсе ойдағыдай әрі мінсіз орын алып жатса, өзіңіз жоқ жерден күмән тудырып, жағдайларды ушықтырып алушы болмаңыз. Ақырында өзіңізге сенімді болатын кез келді. Егер ошыққан жағдайларға тап болып жатсаңыз, тек қана сенімді серіктестеріңізбен жағдайларды бірге талқылап, ақылдасып алуға болады. Екінші сорттағы жағдайларға аса бас қатырудың еш қажеті жоқ. Ол жағдайлар сіздің қатысуыңызсыз-ақ шешіледі. Басты назарды негізі қаланып қойған жобаларды жүзеге асыруға бұрыңыз. Қаржы жағынан сақ болып, ойыңызды жүзеге асыру үшін бар мүмкіндігіңізді қолдана біліңіз. Бұның аса қиындығы жоқ. Отбасындағы жағдайлар қалтаңызға салмақ сала қоймайды. Жылдың екінші жартысы таразыларды қаржылық жағынан аса таңғалдыра қоймаса анық. Дегенмен де үмітсіз шайтан дейді. Ерекше мүмкіндіктерден және өзгелердің көмегінен үміттенудің еш қажеті жоқ. Кез келген жағдайда жалғыз әрекет етуге дағдыланыңыз. Бұл нәтижені баяулатқанымен артықшылықтары болады. Егер кәсіптің адамы болсаңыз, қолға алған жоспарларыңызды кім не десе де тоқтамай, аяғына дейін жеткізіңіз. Сіздің өз басыңыз бар және әр жағдайға есеп беріп, шешім қабылдауға біліміңізде, сауатыңызда, ақылыңызда жетеді. Егер мекеме қызметкері болсаңыз, жұмысыңызға қолайлы жағдай жасау керек болса, мұны басшылықтан еш қысылмастан сұрауыңызға болады. Егер жылдың соңына дейін өз позицияңызды ұстап тұрсаңыз, жылдың соңында қол жеткізер нәтижеге көңіліңіздің толары сөзсіз. Саршаян 2021 жыл саршаяндар үшін қаржы жағынан тиімді әрі ұтымды болғалы тұр. Марс ғаламшары сіздің қолдаушы ғаламшарыңыз болғандықтан, оның дұрыс бағытта жүруі сізге қаржылық тұрғыда ұтымды мүмкіндіктер береді. Тек эмоцияңыздың салдарынан туындайтын тәуекелді жағдайлар кедергі келтіруі мүмкін. Сондықтан да кейін өкінетіндей жағдайларға тап болмас үшін жасарысыңызды, айтар сөзіңізді жақсылап ойланып барып айтуға кеңес береміз. Жалпы айтқанда, сиыр жылы қаржылық тұрғыдан жайлы жыл болады. Саршаяндарда қажетті ақпараттар мен жеткілікті мотивация болса, жұмыс орнын ауыстырып, өзге салаға көшуге мүмкіндік бар.
Кеш жағдайда күтпеген шығындарға тап болуыңыз ғажап емес. Барлық жағдайда қалтаңызға салмақ салмай, қабылдар шешіміңіздің көп шығынға ұшыратпайтындығына көз жеткізіп алыңыз. Жылдың бірінші жартысы саршаяндар үшін қаржылық тұрғыдан сәтті уақыт болады. Дәл осы кезеңде отты ғаламшардың ықпалы күшті жүреді. Бұл орайда кез келген бастамаңызда жұлдыздар тарапынан үлкен қолдауға ие боласыз. Егер жеке бизнесте болсаңыз, алға әрекет етіп жалғыз болмаңыз. Серіктестеріңіз қарастыруды естен шығармағаныңыз жөн. Бұл орайда алғашқы қадам жасап, барлығына тиімді болатын ұсыныстарды ортаға тастаудан қысылмаңыз. Ең бастысы, қолыңыздан не келетінін барынша көрсете біліңіз. Осылайша, жазға дейін табысыңызды ұлғайтуға мүмкіндік болады. Екінші жоспардағы жұмыстарға күшіңіз бен уақытыңызды жұмсаудың еш қажеті жоқ. Бұдан түсетін нәтиже көңіліңізден шықпайды. Сондықтан да ең басты шаруаларға басты назарды бұрыңыз. Жылдың екінші жартысы саршаяндарға жаңа мүмкіндіктерге жомартты танытпақ. Бұл кезеңде берілген мүмкіндіктерді барынша қолданып, ойыңыздағы жоспарларыңызды жүзеге асыруға тырысқаныңыз жөн. Алайда, оқиғалардың жылдам дамып жатқанына қарамастан, шешім қабылдау барысында асығыстыққа жол бермеңіз. Мұқияттылықты да естен шығармағаныңыз абзал. Қырағы болмау себепті алаяқтардың құрбанына айналу да ғажап емес. Жаңа таныс адамдарға және күдікті жобаларға келгенде барынша мұқият әрі сақ болғайсыз. Бұл кезең жаңа тәжірибелер жасау үшін аса қолайлы кезең. Ең бастысы, көңіл күйіңізді бақылауда ұстай біліңіз. Қалауыңыздың жетегінде кетемін деп сан соғып қалмас үшін әрбір қадамыңызды пысықтап, барлық жағдайды бақылауда ұстай біліңіз. Мерген. Сыйыр жолында мергендер кем дегенде ескі жобаларын толығымен сәтті аяқтап шығады. Сондықтан да қаржылық тұрғыда жаңа жыл берекелі әрі тұрақты өтеді. Бұл жолы қанша табыс табатындығыңыз атқарар жұмысыңыз бен қолға алар жобаларыңыздың ауқымымен тікелей байланысты болады. Бұл орайда былтырғы нәтижелерге арқа сүйеудің қажеті жоқ. Сіздің қолдаушы ғаламшарыңыз Юпитер. Бұл ғаламшар үнемі жаңашылдықты, өзгерістерді қалайды. Сондықтан да ескі әдістермен шектеліп қалмаңыз. Жаңа уақыт жаңа шешімдерді талап етеді. Ал тұрақтылық пен ескілікті қалайтын мергендер үшін бұл жеңіл болмаса анық. Сыйыр жолында жұмыс барысында жоғарылап немесе жалақысы жоғары жұмысқа ауысуға мүмкіндік болады. Егер ұсыныстар сенімді тараптардан түсіп жатса, көп ұзатпай келісім беруге болады. Алайда тәуекелдердің кез келген жерде жүретінін естен шығармағаныңыз жөн. Егер тиімді ұсыныстар түспей жатса, өзіңіз алғашқы қадамды жасауға әрекет жасап көріңіз. Әйтпесе табысты ұлғайтудың сәті түспеуі мүмкін. Сиыр жолының бірінші жартысы мергендер үшін қаржылық жағынан барынша сәтті өтеді. Бұл уақытта барынша белсенді әрекет етуге тырысыңыз. Көп жағдайда ішкі дауысыңызға жүгіне отырып шешім қабылдауыңыздың пайдасы тиеді. Өзгелер эмоцияға, ашуға ерік беріп жатқанда, сіз қолайлы позицияны дер кезінде байқап, жағдайлардың ұтымды тұстарын қолданасыз. Бұл кезеңде бұрын қолға алып көрмеген нәрселерді байқап көріп, жаңа тәжірибелерді жинақтауға мол мүмкіндігіңіз бар. Алайда қаржыға қатысты жерлерде қиялға ерік бермей, нақты деректердің шеңберінде шешім қабылдауды естен шығармаңыз. Сиыр жолының екінші жартысы мергендер үшін аса қызықсыз әрі ауқымды оқиғалар сөйтуі мүмкін. Алайда бұл дегеніміз жылдың екінші жартысы мүмкіндіктерден ада дегенді білдірмейді. Сонымен қатар жылдың бірінші жартысында жүзеге асыра алмаған нәрселеріңізді осы екінші кезеңде жүзеге асыра аласыз. Кеңсе қызметкерлеріне мұқият әрі нақты болуға шақырамыз. Жұмысқа өзіңізді толығымен арнаудың арқасында біраз мақтауларға ие боласыз. Бұл уақытта мақтау сөздердің жиі айтылуы сіз үшін өте маңызды болмақ. Бұл мотивация береді. Мотивация дегеніміз сізге табысыңызды ұлғайтуға мүмкіндік береді деген сөз. Ал кәсіптің адамдарына жылдың соңына қарай келісім шарттарға отыруға асықпауға кеңес береміз. Тауешка 2021 жыл тауешкілер үшін қаржыға қатысты мақсаттарында сәттілікке жету үшін аса жеңіл болмауы мүмкін. Бұған себеп жер серігі айдың ықпалында болады.
Айдын бұл белгіге жасар кері ықпалы көп. Мүмкіндіктерді кері қайтарады. Қаржы жағынан қысуы да мүмкін. Біріншіден, сізге барлық жерде сақ болу керек. Екіншіден, сізге аяқ астынан қызығушылық танытқан және аса жақсы таныс емес адамдардан абай болу керек. Үшіншіден, мүмкіндігіңізді нақты бағалай біліңіз. Қымбат заттарға қолыңыздағы бар ақшаңызды жаратудың еш қажеті жоқ. Сол себепті де ақшаға қатысты жерлерде ұқыпты әрі нақты болғайсыз. Сиыр жылының бірінші жартысы тәуекелшілерге қаржы жағынан сенімді әрі мықты тірек береді. Жеке кәсібін дөңгелетіп жүрген белгі өкілдерінің мықты серіктестері пайда болуы мүмкін. Қазіргі уақытта кішігірім әрі нақты емес шаруаларға ой жүгіртудің еш қажеті жоқ. Кері жағдайда сіз не болып жатқанын түсінбей, бастапқы таңдаған бағытыңызды жоғалтып аласыз. Оның үстіне биылғы жыл сіз үшін түсініксіз жағдайлар мен күтпеген оқиғаларға толы жыл болады. Оны одан сайын тереңдетудің қажеті қанша? Егер мекеме қызметкері болсаңыз, өз қалауларыңызды сыртқа шығаруға асықпаңыз. Дегенмен де, өзіңізді даму жолында тежеуші болмаңыз. Бұл кезеңнің жақсы тұсы өзгеріс жасауға мүмкіндіктер болады. Өзге белгі өкілдеріне қарағанда, бұл өзгерістер сізге көп пайдасын тигізбек. Одан әрі бұл ізгі өзгерістерді табысыңызды ұлғайту мақсатында оңтайлы қолдана аласыз. Жылдың екінші жартысы тәуекелдерді төменге түсірмейді. Дәлірек айтқанда, аяғыңыз жерге тимейді. Бір жағынан сіз еңбегіңіздің нәтижесін көріп, біраз мәселелердің шешімін таба аласыз. Бейберекет шығындардан аулақ болыңыз. Тек жақындарыңызға шұғыл қаражат қажет болмаса, ақшаңызды оңды-солды шашуға болмайды. Жылдың екінші жартысында басталмаған бизнес жобаларға ақша қоюдың еш тиімді тұстары болмайды. Сондықтан да мұндай тәуекелдестерге бой алдырмағаныңыз жөн. Егер аталған қиындықтар мен сынақтардан сүрінбей өте алсаңыз, жылдың соңында жағымды тосын сыйға ие боласыз. Су қойғыш. Жаңа жылда су қойғыш белгі өкілдері күннің ықпалында болады. Сиыр жылында өткен уақытта жасаған шешімдеріңізді еске алып, олардан сабақ ала білесіз. Осы жылға қатысты қабылдаған шешіміңіз жалпы жаңа жылдың стратегиясына тікелей байланысты болады. Сіздің кәсібіңізді кеңейтуге немесе жұмысыңызды ауыстыруға мүмкіндігіңіз бар. Алайда мұндай үлкен өзгерістерді жасау үшін жақсылап ойланып алып, жеке стратегияңызды жасауыңыз керек. Махаббат жағдайы көп көңіліңізді бөлетіндіктен, бұл жағдай барлық қарсы жағдайыңызға да ықпалын тигізеді. Жағдайдың ағынына қарай әрекет ете біліңіз. Жалпы жұлдыздар табысты ұлғайтуға қатысты жобаларды қолға алуға кеңес береді. Бұл жағдайды бір ретке келтіргеннен кейін басқа да жағдайларда тұрақтала бастайды. Сиыр жылының бірінші жартысы су қойғыштар үшін қаржылық мүмкіндіктер жағынан сәтті деуге болады. Дегенмен де, мүмкіндіктерді жүзеге асыру барысында асығыстыққа жол бермеңіз. Мекеме қызметкерлері жылдың бірінші жартысында басшылықтың тарапынан уәделерге қарық болады, алайда мұның барлығы тек қана сөз жүзінде қалады. Өз ойыңызды нақты жеткізуден және позицияңызды нық тұрудан еш қысылмаңыз, әрі қорықпаңыз. Егер сіздікі дұрыс болса, барлық сөз таластар сіздің пайдаңызға міндетті түрде шешіледі. Кері жағдайда сіз түбі өз орныңызды таба аласыз. Қосымша нұсқаларды осы қыс уақытынан бастап қарастырып қойғаныңыз жөн. Егер кәсіптің адамы болсаңыз, жазғы уақытқа дейін өз мақсатыңыздың арқасында аяғыңыздан тік тұра білесіз. Ал одан кейінгі жағдайларда біраз сараптама жасап, жаңа мүмкіндіктерді қарастыру қажет болмақ. Бюджетіңізді қатаң бақылауда ұстаңыз. Ресі шығындардың болуына жол бермеңіз. Ал жылдың екінші жартысы су қойғыштар үшін бірінші жартысына қарағанда қызығырақ әрі барынша жемістерек өтеді. Дәл осы кезеңде сіз ойыңыздағы басты жобаларды жүзеге асыру жұмыстарын бастайсыз. Өзіңізді күдікті жобаларға итермелеп жатқан жағдайларға ерік беріп қоймаңыз. Өзгелердің сөзіне, уәдесіне емес, өз ақылыңыз бен интуицияңызға сенім артыңыз. Жылдың соңына қарай барынша көп ресурстар жинауға тырысыңыз.
Балықтар. Балықтар үшін сиыр жылы біркелкі жыл болмайды. Бұл жылы қаржы жағынан ұтылып қалмас үшін жеке бюджетіңізді үнемі ойлап, ретке келдіріп отыруға тура келеді. Дегенмен де бұл сіздің қолыңыздан келетін шаруа. Балықтар қаншалықты белсенді болса, соншалықты әмиянын толтыруға мүмкіндігі болады. Өзге белгі өкілдері секілді сізге де эмоцияңызға ерік беруден сақ болып, тіпті жағдайлардың өзі сізді ашуға бой алдыруына итермелеп жатса да, салқын қандылық танытуға да атлану керек. Сиыр жылы бір қуантарлығы жаныңызда сізге шынымен де қолдау көрсетіп, демеу болатын адамдар табылады. Тек өзіңіз де оларға барынша шынайы бола білуіңіз керек. Осындай сенімді адамдардың арқасында сіздің қаржы жағынан да, серіктестік жағынан да үлкен жетістіктерге жетуге мүмкіндігіңіз болады. Сиыр жылының бірінші жартысы балық белгісіндегі жандарға анау айтқандай нақты мүмкіндікті қолға ұстатып бермейді. Сол себепті де еш нәрсені күтпестен әрекет етуге тура келмек. Есесіне сіз жаңа жағдайларға тез бейімделіп, әріптестеріңіз бен серіктестеріңіздің құрметіне ие боласыз. Егер мекеме қызметкері болсаңыз, сіздің өсуіңізге серпін беретін жолдарды қарастыра бастаңыз. Өзіңізді көрсетудің барлық амалын жасап көріңіз. Жылдың бірінші жартысында айлығыңызды сәлде болсын ұлғайтуға мүмкіндік бар. Егер мұндай мүмкіндіктердің пайдасы тимесе, қосалқы амалдарды жүзеге асыруға кірісіңіз. Бұл уақыт ұнататын шаруасымен айналысатын балықтар үшін қаржылық тұрғыда жайлы өтеді. Мүмкіндіктің қайта келмейтінін естен шығармай, қолайлы сәттерді дер кезінде қолдана біліңіз. Өзгерістерден қорықпаңыз және оғаш тәуекелді нәрселерге де үйір болмаңыз. Өзіңізге таныс бағытпен жүріңіз, сонда ғана еш адаспайсыз. Жылдың екінші жартысы ақшаңыздың сізге жұмыс істеуімен есте қалуы мүмкін. Бұл қандай да бір тиімді әрі тұрақты табыс түсіретін жобаға қатысуыңызбен байланысты болуы ықтимал. Егер мұндай шаруалармен бұрын соңды айналысып көрмеген болсаңыз, тәуекелдерге бармай, білікті мамандармен жақсылап ақылдасып алғаныңыз жөн. Егер кәсіпкерлікпен айналыссаңыз, қазіргі уақытта сұранысқа ие жобаларды жүзеге асырудың барлық мүмкіндіктерін қолданып, дереу іске кірісіңіз. Бүгін сұраныстағы дүние, ертең сұраныстан шығатынын ұмытпаңыз. Күзгі уақытқа қарай тиімді келісімге отыруға мүмкіндік туады. Егер талаптар тиімді болса, біраз шығынданудан, яғни ақша құюдан қорықпаңыз. Тек заң жүзінде құқықтарыңыздың қорғалатындығына көз жеткізіп алыңыз. Жылдың соңына қарай өз-өзіңізге есеп беріп, алдағы уақытқа материалдық қор жинақтауды естен шығармаңыз. Құрметті көрермендер, осымен жаңа сиыр жылына арналған қаржылық жұлдыз жорамалдарымыз тәмәм. Сиыр жылы молшылық, құт береке, көп қуаныш әкелсін. Назарларыңызға көп рахмет.